Так, бұйыртса, мына жақты реттеп қойғанбыз. Ане жерде тұрған бәлені мына жерге келдік, етілетін сынған екен, оны сваркамен жасауымыз керек. Мына жерлерді тазалайық деп отырмыз. Мына бәлені әкетеді, мына бәлені әкетеді. В общем, шөп шалаңды жұлып тастайын деп. Ішін көре кетейінші, іші қандай болыпты. Кеше бір күн келгеніміз жоқ жұмысқа. Досым, мен іші қандай болды? Кебейін деген түрі бар ма? Шамалы кебейін деп енді. Толық кепкенше кіргізбей тұра тұрамыз бұйырса. Та, өте ербиген сепсикендерді алып тастадық. Енді жермен жексендер жата берсін, бекер шаң болып кетер, көң болып кетер екен. Аласа аяққа кедергі болмайтындар жатады. Бісміллә, бұйыртса шап-шағын шөп қорам. Мына шөп тасып апарып тастаймын. Өзіме босатып алуым керек. Өз шөбімді әкелуім керек, Алла қаласа. Тап-таза болды бұйыртса. 2 жүздік шөп бұйырса. Де ровно толды мынау. Іші есептегендей болды.